боламыз. Ол қандай бұзылыс? Тұлғалық антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыс туралы бүгін айтатын боламыз. Ол қандай бұзылыс, қандай көрініс табады, не істейді, қандай адамға кедергілер келтіреді, қай кезден бастап көрініс табады, сол туралы барлығын қарастыратын боламыз. Ендеше сөздің өзі айтып тұрғандай антиәлеуметтік, яғни әлеуметтік бір нормаларға қарсы табылатын қасиеттер, көріністер болып табылады. Ендеше ең бірінші бір ерекшелігі антиәлеуметтің ол өзге адамдардың құқықтарын бұзу және өзге адамдардың құқықтарына немқұрайлы қарау ең басты себеп осы. Және барлық бұзылыстардың ішінде осы бұзылыс бала кезден, кішкентай балалық шақтан бастап көрініс тауып бастайды. Бірақ бұл бұзылыс ретінде 18 жастан бастап қойылатын болса, антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыс деп қойылатын болса, балалық шақтан 18 жасқа дейін оны мінез құлық бұзылысы деп аталады. Ерекшелігі осында. Ендеше антиәлеуметтік тұлғалық бұзылысты қай кезде сондай бұзылыс бар осы адамда деп айтуға болады. Ол 15 жасқа дейін балада мінез бұзылысы болған кезде оған антиәлеуметтік бұзылыс қоюға болады. Міндетті түрде 15 жасқа дейін баланың анамнезінде деге, баланың өмірлік тәжірибесінде осындай мінез бұзылысы болу керек. Сол кезде 18 жастан бастап оған антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыс деген диагноз қоюға болады. Ендеше ең бірінші осы бұзылыс туралы айтпас бұрын оған алып келетін мінез бұзылысын атап өткен жөн, балалық шақтан пайда болатын. Ендеше мінез бұзылысы 4 фактордан тұрады. Ол 4 факторлар ең бірінші адамдарға және жануарларға деген баланың бойындағы тұрақты түрде көрініс табатын агрессиясы. Екінші, мүлік, біреудің мүлкі, біреудің иелігіндегі зат деге, біреудің мүлкін, біреудің иелігіндегі затты құрту. Енді балалық шақ дейтін болсақ, сыныптасын, дәптерін жыртып тастады дейік, немесе жаңа папкасын бүлдіріп тастады дейік. Яғни өзге адамның иелігіндегі нәрсені құрту, бұзу, сондай көрініс табады. Үшінші, ол өтірік сөйлеу және ұрлық жасау. Ол да мінез бұзылысының бір көрінісі болып табылады. Және төртіншісі, ол белгіленген ережелер дейік, белгіленген заң деге, белгіленген қағидаларды тұрақты түрде бұзу. Заңға қайшы, қағидаға қайшы, кез келген ережеге қайшы әрекеттер жасау. Осы 4 көрініс ол мінез бұзылысында бар көріністер. Яғни мінез бұзылысы деген кезде балада мінез бұзылысы бар деп анықтау үшін оның бойында осы 4 факторлар кездесуі керек. Ендеше қалай біз оны мінез бұзылысына алып келе аламыз? Ең бірінші жаңа айтып өткендей, ұрлық жасау, жасөспірімдермен ұрлық жасау бір ретте емес, бірнеше рет. Яғни бір реттен артық ұрлық жасаған болу керек. Үйдің заты болсын, оны сату деге, немесе бір айырбастау бірдеңемен, немесе басқа бір дүниеге айырбастау, оны ата-ана дейік, жақын аймақтағы адамдардан жасыру. Және ол белгілі болған жағдайдың өзінде өкіну дейміз ғой, енді ұрлық жасағанға өкіну,
белгісінің жоқтығы. Бұл жерде мен айтқым келетіні, бір қызық көріп, кейде балалық шақта кез келген бала бір рет болсын біреудің затын алу, біреудің ойыншығын алу, біреудің қызығып қаламын алу деген ол дүниелер болады. Ол кейін өкініш болып жатса, енді қайтып істемеймін, өте ұнап қалды, сондықтан алдым дейтін болсақ, ол міндетті түрде мінез бұзылысына жатпайды. Мінез бұзылысы жоғарыда айтып кеткендей, бір реттен артық болған кезде және оны алғанына өкініштің жоқтығы. Екінші, өте күрделі бір фактор деп айтуға болады. Яғни мінез бұзылысындағы ол үйден кетіп қалу, үйден қашып кету, үйге қайтып келмеу. Өкінішке орай ондай да жағдайлар кездесіп жатады, балаларда, жасөспірімдерде көбінде. Және ол кемі 2 рет болу керек. Бір рет қашып кеткен есептелмейді, екінші рет уже жүйеге еніп, екінші рет қашып, одан да артық болып жатса, онда олда мінез бұзылысы деп қарастыруға болады. Бұл жерде балалар кет қалған кезде өздері қайтып келмейді, оны тауып алады, неліктен кет қалғанын түсіндірмейді, немесе түсіндірген өзінде ақылға қонымсыз, логикаға сыйымсыз дүниелерді айтады. Ұмытып кеттім қайтуға, балдармен жүріп қалдым, қызық болды дегендей сондай бір ақылға қонымсыз дүниелерді айтады. Немесе мені үйде ұрады деп келмедім дегенде осындай бір қисыннан қистырылмайтын дүниелерді айтып өтеді. Сонымен қоса, қазір, яғни үйден кет қалған кезде бір жаңа ортаға бару, басқа жерде қонып көру, бір адамдармен танысу, тамақ тауып алу, ұрлап болсын, тағысын тағы да. Яғни сондай қызығушылық көп танытады. Яғни бір әдейі ерегісіп деген емес, қызығушылық танытады. Сонымен қоса, оны енді үйден кет қалуды дромомания деп айтады. Келесі жиі өтірік алдау. Қорыққан үшін ұрады, ұрсады, жазалайды деген оймен емес, жай себепсізден өтірік айту. Ешқандай ода мақсат жоқ, ешқандай сол өтірік айту арқылы қандай да бір пайда көру емес, жай өзі солай босқа бос өтірікті айта береді. Бұл тақырып өте күрделі, сондықтан мен енді егжей-тегжейін түсіндіруге тырысамын, толықтай ашып беруге тырысамын. Кейде адамдарға жақсы көріну үшін өтірік соғуы мүмкін. Және өтірігі андай бір ашылмайтын өтірік емес, тез ашылып қалады. Дәл сол кезде ашылып қалатын сондай бір өтіріктерді айтады. Тоже бір логикаға сай келмейтін өтіріктерді айтады. Сонымен қоса, мінез бұзылысында адамдардың мүлкін құртуы деп айттым ғой, адамдардың мүлкін құртуы, пошта жәшігі болса, пошта жәшігін құрту, жағып жіберу, өртеп жіберу, бірдеңелерді өртеп көру, бүлдіру дегендей сондай да бір көріністер табады. Сонымен қоса, мына өртеу дегені бар. Өртеу дегенде мінез бұзылысындағы балаларға өртеу ол деген өртті әдейі қасақана бүлдіру үшін емес, сол өртке қарап қанағаттану, ләззат алу, немесе айналасында адамдар ойбай өрт болып жатыр, там өшіру керек деп адамдар жүгіріп жүреді ғой, сол адамдардың реакцияларына қарау қызықты болып табылады оларда. Және бұны енді мектепте бір толық жақсылап қадағалайтын нәрсе, сабаққа көп келмеу. Үйінен сабаққа шығып кеттім деп шығуы мүмкін.
ата-аналарын соншалықты сендіріп алдайды, біраз уақыт сабақтардан қашу, мектепке келмеу, мектепке келгеннің өзінде сабақтарға қатыспаудың амалын жасау, ондай кездері бір жерлерде жасырынып жүру, мектептің бір ауласында деге жасырынып жүру дегендей, яғни ұзақ уақыт бойы солай жүру, ата-анасы оны естіп білген кезде таң қалып жатады. Мектепке баратын еді ғой, барып жүріп еді. Мектептен кейін үйірмеге барады, ол үйірмеде футболмен айналысады деп. Бірақ зерттеп келген кезде ол футбол үйірмесіне де бармаған, мектебіне де бармаған, сондай анықталып жатады. Яғни олда мінез бұзылысы деп қарастыруға болады. Сондықтан көп жағдайда мектепте бала сабаққа бармаса, оқымайды, оқысы келмейді, үйде ата-ана қадағаламайды деп жылы жауып қоятындай жағдайлар көп болады. Бірақ негізінде мектеп сабаққа бармау, сабақтан қашу, көп уақыт болмауда мінез бұзылысы және оның салдарлары өкінішке орай бір жақсы емес болады. Сондықтан ол да үлкен мағына жатыр. Оған да қарау керек. Бала сабақта бар ма, жоқ па, бір қадағалауда болу керек. Ұрлыққа, тонауға бейімділігі баланың да, біреудің үйіне кіріп ұрлық жасау, біреудің көлігіне кіріп ұрлық жасау, тағысын тағы дейтіндей. Сонымен қатыгездік қарым-қатынас, жануарларға қатыгездік қарым-қатынас, жануарлардың азаптанғаннан олар өздеріне ләззат алады. Өзінен кішкентай балдарды ұру, соғу, немесе өзіндей балдар болған әлсіз балдарды ұру, соғу, оларды қорқыту, әлімжеттік, ақша бопсалау дегендей осындайда. Енді біз ауызекі тілмен өзіміздің тілде айтатын болсақ, бұзық бала, хулиган бала, тәртіпсіз, тәрбиесіз бала, жаман бала деп айтып жатамыз өзіміздің тілімізде. Бірақ оны ғылыми тілге аударған кезде ол мінез бұзылысы бар балалар болып табылады. Және өзі сияқты балаларды іздеу, сондай топта болу, сондай топты іздеу, сондай топтың ішінде жүру, ол да бар. Қорқытып, біреудің затын тартып алу дегендей да, ондай да дүниелер бар. Мысалы, әлсіз адамдарға тиісу дедік қой, әлсіз балаларға деп, әлсіз адамдарға мысалы көшеде ішкілік, бомж дейміз ба, арақ ішіп, ес-түссіз жатқан адамды барып ұру, соғу, тебу деген осындай да дүниелер табылады. Және ода ешқандай өкініш сезімі жоқ болып табылады. Яғни антиәлеуметтік тұлғалық бұзылысқа алып келетін бірден бір бұзылыс, ол бала кездегі мінез бұзылысы болып табылады. Мінез, жоғарыда айтып өткен факторлардың бәрі ол мінез бұзылысы бар екенін білдіретін факторлар болып табылады. Түсінікті да? Егер осылай мінез бұзылысы жалғаса берсе, ол антиәлеуметтік бұзылысқа алып келеді. Көп жағдайда неліктен пайда болады деген осындай бір зерттеулерді қарастыратын болсақ, ол кезде мен жұмыс істеп жатырмын. Яғни баламен қатыгез қарым-қатынас жасаған кезде зорлық-зомбылық, қатыгез қарым-қатынас, қажеттіліктерін елемеу сияқты осындай факторлар алып келеді. Немесе ата-аналары тарапынан осындай антиәлеуметтік бұзылысы бар ата-аналардың балалары дегендей осындай
жақсы емес балалық шақтан пайда болатын бұзылыс деп те қарастырылады. Бірақ енді дегенмен қандай зерттеу болсын, қандай салыстырмалы анализ болсын, талдау болсын, әр кезде барлық қатыгез қарым-қатынасқа ұшыраған балдардың барлығы де сондай болады деген сөз емес. Адамның мінез ерекшелігі оның ортасына қарай қалыптасуы да мүмкін, қалыптаспауы да мүмкін. Сонымен ақш-та антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыс екінші орында тұрады. Бірінші орында шекаралық тұлғалық бұзылыс тұрады екен. Так, сонымен қоса жалпы көбінде темір тордың ар жағында отыратын бір 90% деп айтуға болады, 80-90% адамдарда антиәлеуметтік тұлғалық бұзылысы бар адамдар болады. Яғни ол тұлғалық бұзылыс шынымен де кедергі келтіреді. Заң бұзушылық, құқық бұзушылық, біреудің құқығын бұзу деген әрине бізде заңмен жазаланады және оған қандай да бір жаза қолданады. Сондықтан бұл бұзылыспен дер кезінде жұмыстанбаса, бала кездегі мінез бұзылысымен жұмыстанбаса, осындай салдарға алып келуі мүмкін. Сондықтан ол жағы тентек бала, жаман бала кейін қояды, кейін басылады деген қайта өршітіп жіберуі мүмкін жағдайды. Көп жағдайда осы антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыстағы адамдарда ұялу, өкіну, басқаларды аяу, өкіну, ұялу деген осындай сезімдердің эмоциялардың мүлдем болмауы. Яғни өкінбейді ештеңеге, жасаған ісіне өкінбейді, істеген ісіне өкінбейді. Қанша жаман дүние жасаса да ода өкініш болмайды. Кейін ескіргенде өкінетін болады, ұялатын болады деген дүние бұл жағдайда айтылмайды. Және мұндай адамдар қалай тануға болады дегенде, бір жерде ұзақ уақыт бір жұмыс жасай алмайды. Көп жұмыстан шығып қалады, көп жұмыс ауыстырады, жұмыстан қалып қояды, көп больничный алады, көп деген себептері көп айтатынды. Неге жұмыстан шықтың десе, ішім пысып кетті, істегім келмей кетті дегенде осындай сылтауларды айтады. Жаңағыдай орта агрессивтілік, ашушандық да, ақша жағынан финанстық міндеттемелерді орындамау, өзгелерден ақша алып қайтармау. Қазір енді бізде көйіп кетті ғой, алаяқтар көйіп кетті ғой. Алаяқтардың да көбісінде антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыстағы адамдар. Және ондай адамдар өте мықты манипулятор болады. Оған қалай беріп қойғанын білмейсің, кейін ала алмай жүресің. Мысалы, финанстық жағынан да өтірік сөйлеу, бірақ күшті сендіру дегенді енді қатырады оны деген. Басқалардың қауіпсіздігіне алаңдаушылық білдірмейді, қауіпті жағдай тудыруы мүмкін жақындарына да дегендей. Осындай жағдайлар. Іші пысқан кезде босқа уақыт өткізу үшін телефонмен сөйлесу, арнайы айтатын әңгімесі болмаса да өсек айту дейміз ба, тамақ жеп отырып алаңдау, жаңағыдай тамақ жеп отырып телефонмен сөйлесіп отыру, бейберекетсіз сөйлесу дейміз ба. Енді көп, оның себеп, салдар, сылтаулары өте көп. Бір сөзбен айтқан кезде сіздерге түсінікті болды деймін, антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыстағы адам көз алдыңызға елестеткен шығар. Әркім айналасында ондай адамдар бар. Мен айтып жатып, мен айналамда сондай адамдар бар. Сол адамдарды ойлап кетіп,
осындай бір эмоцияда айтып жатырмын. Сондықтан егер мінез бұзылысы бар болатын болса, балада міндетті түрде уақытты жібермей жұмыстану қажет. Оны әлеуметтік бұзылысқа алып келтірмеудің амалын жасау керек ата-ана да. Там жазамен қорқыту оларға деген ешқандай әсер етпейді. Так, антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыс туралы ақпарат осы. Бұл кішкене қиын бұзылыс, өйткені жиі кездеседі. Қасындағы адамдар көп алданып қалады. Там түрімен жаңағыдай жымиып, бір әдемі әңгіме айтып, адамдардың сеніміне тез кіріп алады. Сондықтан материалдық тұрғыда қасындағы адамдар жапа шегіп жатады дегендей. Поэтому мұндай адамдарға көмек беру, ол адамдарды мысалы психологпен жұмысқа шақыру. Так, не айтайын деп едім. То есть антиәлеуметтік тұлғалық бұзылыстағы адамның психологиялық портретін жаңа сізге айтып өттім. Егер айналаңызда балаларда сондай мінез бұзылысы болып жатса, міндетті түрде ұзаққа бармай баламен жұмыс жасауға, атсалысуға бір септігімді тигізгім келіп жатыр. Сол, ендеше сау болыңыздар.